Амансыздар ма, эфирде әлем тынысы, студияда Алия Текенова. Алда көретіндеріңіз. Сайлау көбейді. Путин мен Трамп билікке қайта оралса, қандай өзгеріс болады? Біз Америка үшін нөмірі бірінші аймақ болмаймыз. Өкінішке орай, немесе қуанышымызға орай. Саяси науқан қазақ экономикасына қалай әсер етеді? Көп товарлар Ресейге келіп жатыр, ол дағы біздің инфляциямыздың өсуіне үлес қосады. Өзбекстан 3 жылдан соң Еуразиялық экономикалық одақ құрамына кіреме. Қандай қауіп, қандай пайда бар? Иран соғыс ашпайды, бірақ қарымта қайтарады. Ақш қандай шешім қабылдайды? Украинаның бастамасымен Қасым Жомарт Тоқаев Владимир Зеленскиймен телефон арқылы сөйлесті. Әңгімелесу барысында Украина президенті Қазақстанның қоғамдық ұйымдары арқылы еліне көрсеткен гуманитарлық көмегі үшін мемлекет басшысына алғыс айтты. Швейцарияда өтетін жаһандық саммитке дайындық барысы жөнінде де жан-жақты мәлімет берді. Бейбітшілік формуласына қатысты да пікір білдіріп үлгерді. Сонымен қатар мемлекет басшылары Қазақстан мен Украина арасындағы гуманитарлық, сауда-экономикалық байланыстарды дамыту мәселелерінде талқылады. Қазір Украинаға жан-жақты қолдау керек. Осы аптада ұзаққа созылған талқылаудан кейін Еуропалық одаққа мүше барлық мемлекеттер Киевке көмек ретінде 50 миллиард евро бөлуге келісті. Бұл қомақты қаржы болғанмен елдің барлық мәселесін шешпейтіні түсінікті. Еуропалықтар бұл қаржыны 4 жылға бөліп береді, бастапқыда 18 миллиард қарастырылады, наурызда 4,5 миллиард евро көлеміндегі бірінші транш берілуі тиіс. Зеленский бұл шешім ұзақ мерзімді экономикалық және қаржылық тұрақтылықты нығайтады деді. Осы ақшаға Украина қарттарға зейнетақы, мемлекеттік қызметкерлерге жалақы береді және басқа да әлеуметтік гуманитарлық шығындарды жабады. Соғыс басталғалы Киев 73,6 миллиард долларға жуық халықаралық көмек алды. Оның 27,5 миллиардын Еуропалық одақ қамтамасыз еткен. Жыл басталғалы Ресей Украинаға қарсы шабуылды күшейтті. Екі елде де қару жарақ оқ-дәрі азайып серіктестерінің көмегін қажет етіп тұрғаны белгілі. Қытай санкция салынатындықтан Ресейге әскери көмек көрсетуге қорқады, бірақ ауыр өнеркәсіпті қолдаудан бас тартпайды. Блумберг апта басында осындай хабар таратты. Қазір қытайлар Магнитогорскте құны шамамен 840 миллион доллар болатын жаңа зауыт салуда. Бұл шығыстағы көршінің Ресейдің ауыр өнеркәсібін қолдайтын ондаған мысалдарының бірі ғана. Осылайша бұл ел Мәскеудің соғыс уақытындағы экономикасына қажетті шойын мен болат өндіруді жалғастыруға жағдай жасап отыр. Ресей үшін қазір қытайлық технологияны жеткізу аса қажет. Басқа елдерден оны оңайлықпен ала алмайтыны анық, сондықтан солтүстіктегі көрші қалған серіктестерімен барынша жақсы қарым-қатынас орнатуға тырысады. Біздің елдің шикізат тасымалына қатысты бұрын біраз кедергілер болса, оны кейінгі кезде реттеуге тырысып жатқаны белгілі. Мәселен, жұма күні біздің премьер-министрмен кездескен Ресейдің үкімет жетекшісі көмір тасымалына қатысты кедергі болмайды деді. Нәтижесінде экспорт көлемі айтарлықтай өскені анық, себебі Еуропа қазір Ресейдің отынын емес, осы ел арқылы өтетін біздің көмірді көбірек сатып алады. Бірақ алмақтың да салмағы бар екені белгілі. Ол туралы сәлден кейін сарапшылар айтады. Ал әзірге кәрі құрлықта Еуро саммит қарсаңында болған ушуға тоқтала кетсек. Брюссельде Еуропарламент алдына жиналған фермерлер наразылық шеруін өткізді. Жалпы дәл осындай акциялар жыл басталғалы Германия, Франция, Испания сияқты елдерде жиіледі. Шаруалар күллі техникаларын шығарып, таш жолдарды жауып тастады, шөптері мен дөңгелектерін өрттеді, тіпті Луврға кіріп, Мона Лизаның бетіне сорпа шашты. Ал саммит өтіп жатқан кезде бірнеше қорап жұмыртқа келіп, оны ғимарат қабырғасына да лақтырды. Полиция оларды тарату үшін су шашуға дейін барды, алайда тракторлар мен келген шаруалар талабымызды орындатпай, қайтпаймыз дейді. Еуропалық одаққа мүше елдердің фермерлері айлық, төмен, салық, көп, шетелден тасымалданған тауарлар нарықта өте арзан, өз өнімдерімізді ешкім сатып алмайды деп шағымданған. Алайда еуропалық көшбасшылар олардың мәселесін емес, Украинаны қаржыландырумен бас қатыруда.
Еуроодақ саммитінің күн тәртібіне фермерлердің жағдайы ресми түрде енгізілгенмен оған мән берген ешкім жоқ. Полицияның хабарлауынша, Еуропалық одақтың жүрегі саналатын Брюссельдегі ірі магистральдарда 1000-ға жоқ трактор жауып тастаған. Жұмыртқа лақтыру дегеннен шығат. Біздің елде де дәл осындай жағдай 11 жыл бұрын болған. Ол кезде журналист зейнет жүйесіне қатысты реформаны дұрыс түсіндіре алмай, потому что танған сол кездегі еңбек және әлеуметтік қорғау министрі Серік Әбденовтың жауабына күйінген болатын. Сол кезде жұмыртқа арзан болғандықтан осылай әрекет етсе керек. Қазір оның бір данасы 75-90 теңге аралығында сатылады. Жыл басталғалы баға 10 дана үшін 100 теңгеге өскен. Оған маусымдық өзгерістен бөлек, Ресейге экспорттың көбеюіне ықпал еткені анық. Инфляция шарықтайды, мұнай арзандайды. Саясаттанушылар Ресей мен ақыштағы президенттік сайлаулардың Қазақстанға әсерін осылай болжап отыр. Қос державадан бөлек, биыл әлемнің 60-тан астам елінде саяси науқан өтеді. Дүниежүзілік экономиканың 24% осы мемлекеттерге тиесілі. Онда жер халқының 46% тұрады. Яғни, биыл әрбір екінші адам дауыс береді деген сөз. Бұл адамзат тарихында бұрын соңды болмаған жағдай. Саяси додалар әлемдік экономика мен геосаяси жағдайға қалай әсер етеді. Путин мен Трамп билікке қайта оралса, саяси аренада қандай өзгерістер болады? Сан сауалға жауапты тілшіміз Маржан Жұмабай іздеп көрді. Маржан, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, Әлия. Әлемнің түкпір-түкпірінде қарулы қақтығыстар өршіген тұста көз көрген немесе жаңа лидерлердің билікке келуі саяси картинаны жақсарта ала ма? Қалай ойлайсыз? Я, Алия, барлығы үшін ең өзекті сұрақ осы. Трамп қайтадан президент болсам, бір күнде ақ Украина мен Ресей арасындағы соғысты тоқтатамын деп отыр. Алайда Ресейдегі президенттік сайлауда Путиннің фаворит екенін ұмытпаған жөн. Солтүстіктегі президенттік сайлауға үміткер ретінде блогер мен косметикалық брендтің негізін қалаушыдан бастап Дума депутаттарына дейін барлығы 33 адам қатысқысы келген. Алайда федерацияның орталық сайлау комиссиясы кандидаттарды іріктеп 4-ін қалдырды. Победителем будет очевидный фаворит. Жеңімпаз кандидаттар арасындағы ашық фаворит Владимир Путин. Сайлаудың нәтижесін барлығы дерлік осылай көріп отыр. Одан кейін Ресейдегі ішкі жағдайдың қалай өзгерерін болжау қиын. Алайда біз үшін тұрақты қарым-қатынастар жалғасады. Екел осыған дейін қабылдаған келісімдерді орындай береді. Яғни экономикалық динамика сақталуы тиіс. Владимир Путин өзін-өзі ұсынған үміткер болғандықтан ол сайлаушылардан қол жинау керек. Алайда бұл процедураның қалай жүріп жатқаны туралы нақты ақпарат таба алмадым. Өйткені орталық сайлау комиссиясының сайты белгісіз себептермен Қазақстан аумағында ашылмай тұр. Экономистер Ресей Федерациясындағы сайлаудан Қазақстан ұтылмауы тиіс дейді. Бастысы, Қазақстан көршімізге қатысты өз саясатын сауатты құра білуі керек. Через Россию происходит основные наши... Біздің тауарлардың 80% Ресей арқылы өтеді. Қалай болғанда да біздің логистикамыз олардың транзитмен тікелей байланысты. Қазақстан пайдалы қазбаларды да Ресей арқылы экспорттайды. Сондықтан біз қаласақ та, қаламасақ та, бұл тепе-теңдікті сақтауымыз керек. Әрине, қазір әр тараптандыру жүріп жатыр. Бірақ біз ойлаған деңгейде емес, оған қарамастан динамика тұрақты. Бірақ біз үнемі кіші серіктес болмас үшін осы одақта қандай позицияны ұстанатынымызды анықтауымыз керек. Былтыр Қазақстан-Ресей арасындағы тауар айналымы 24 миллиард доллардан асты. Алыс-беріс оң динамика көрсеткенмен сарапшылар сайлаудан кейін Ресейге жаңа санкциялар салынса, рубльдің құлдырауы еліміздегі бағаларға кері әсер етеді деген пікірде. Біздің экономикамыздың ахуалы Ресей экономикасына қарап отыр. Оларда да сайлаудан кейін, наурыз айынан кейін Ресей рубльі де құнсызданып, инфляциясы да алғарай өршіге береді. Бізге импорт инфляция дейді ғой, көп товарлар Ресейден келіп жатыр, олдағы біздің инфляциямыздың өсуіне үлес қосады. Сондықтан әрине қазір ұзақ мерзімде тұрақты инфляция 10%-дан төмен болады деп айта қоюға аузы бармайды, оған ешкім де көз жетіп тұрған жоқ. Отандық қаржыгерлердің ғана емес, халықаралық валюта қорының да 2024 жылғы Қазақстан экономикасына болжамы көңіл көншітпейді. Биыл жаһан экономикасы өскенімен еліміздің жағдайы жақсармайды деген пікір бар. Өйткені америкалық ұйым жыл соңында Қазақстан экономикасының өсімін 4,2% деп болжап еді. Алайда екі айдан кейін бұл көрсеткіш
көрсеткішті 3,1%-ке түсіріп тастады. Оған мұнай бағасының құбылуы мен еліміздің шикізат экспортына тәуелді болуы себеп. Сондықтан сарапшылар шикізатты өңдеуді арттыруға қаржы тарту керек деп отыр. Кеніш үкіметтің қалған кен орындарды шетелдік компаниялар берді, бірақ та ішкі нарықты, ішкі нарықтың өндірісіне ешкім үлесін қосқан жоқ. Өкінішке орай 30 жылдың ішінде ешқандай инвестор, жалпы жергілікті инвестор болсын, шетел инвестор инвестиция жасаған жоқ осы салаға, газдың өндіріс саласына. Жалпы жергілікті және шетел инвестор мини КПЗ дейді ғой, мини газдың зауыттарды салуға преференция беру керек. Халықтарды қарастыру керек. Ал Украинадағы саяси науқан біздің елдің экономикасына қалай әсер етеді? Мынау логистикалық дәліздерге қатысты мәселе одан әрі ушығып кетпей ме? Дәл ресейдегідей Украинада да саяси додауы өтуі тиіс еді. Алайда соғыстың кесірінен Зеленский сайлау болмайды деп мәлімдеді. Бірақ Украинадан соғыс жағдайында да сайлау өткізуді талап етіп отырғандар бар. Мәселен, Еуропа кеңесі парламенттік ассамблеясының президенті Тини Кокс Украина билігі бір шешім табуы керек деген пікірде. Тіпті мысал ретінде жер сілкінісінен кейін қиындықтарға қарамастан сайлау өткізген Түркияны келтірді. Бірақ Еуропа соңғы 80 жылда соғыс көрмеген. Сондықтан қаншалықты парадокс болып естілсе де, кейбір демократиялық ережелердің қазіргі заманға сай келмейтінін көруге болады. Яғни, Украинадағы саяси өзгерістердің Қазақстан экономикасына әсерін болжау қиын. Согласно действующему законодательству, қолданыстағы заңнамаға сәйкес әскери жағдайда сайлау өткізуге болмайды. Сондықтан саяси науқанды өткізу үшін заңнаманы өзгерту керек болады. Бірақ басты мәселе елдің бір бөлігі басқа мемлекеттің бақылауында. Миллиондаған азамат сыртта қалды, қалғаны соғыс шебінде. Сондықтан мұндай жағдайда дауыс беруді ұйымдастыру техникалық тұрғыдан тым қиын. Енді ақштағы саяси додаға ойыссақ, әлемдегі алпауыт елдегі сайлау тартысқа толы болғанмен, ресейдегідей ескі сценарий қайталануы мүмкін дейді саясаттанушылар. Өйткені ең басты кандидаттар республикалық партиядан Трамп, ал демократтардан Байден. Трамп егер қайтадан президент болса, ол өзінің изоляционистік саясатына қайта оралуы мүмкін. Атап айтқанда ол мысалға қазіргі таңның өзінде Украинадағы соғысты 24 сағаттың ішінде тоқтатқан деп отыр. Яғни бұл ақш тарапынан Украинаға деген көрсетілетін көмектің күрт азаюына әкеліп соғуы мүмкін. Одан бөлек Трамп Қытай мен арадағы сауда соғысын қайтадан өршітіп жіберуі мүмкін. Яғни бұл жерде санкциялар, тарифтік соғыстар қайтадан орын алуы мүмкін. Әрине бұл әлемдік экономика үшін жаман жаңалық. Трамптың жеңіске жетуі әлемдік масштабта саяси, әлеуметтік және экономикалық үлкен өзгерістерге алып келуі мүмкін. Өйткен Трамп осыған дейінгі президенттік мерзімінде мигранттар ағынын шектеуге барын салды. Тіпті ақштың Мексика мен шекарасында алып қабырға тұрғызғанын білеміз. Ал қаржылық жағынан ол америкалық бизнесмендерді қолдау үшін импортқа баж салығын енгізді. Еуроодақ елдерінің өнімдеріне салынған салықтар және Қытаймен сауда соғысын бастауын ерекше атап өтуге болады. Ол осы сайлауда жеңіске жетсе, импортқа салынатын салықты 10%-ға дейін көтеретініне уәде берді. Сондай-ақ Трамп және оның партияластары Украинаға қаржылай көмек көрсетуді тоқтату керек деген пікірлерді жиі айтатынын ескерсек, украиндықтар үшін Джо Байденнің қайта сайлануы тиімді болмақ. Байден қалғанның өзінде де біз Америка үшін нөмір бірінші аймақ бола алмаймыз. Өкінішке орай, немесе қуанышымызға орай. Себебі Америка үшін қазіргі таңдағы ең басты аймақ ол Азия тынық мұхиты аймағы. Және осы Азия тынық мұхиты аймағындағы Қытайдың ықпалын азайту және жалпы Қытайдың державалық амбициялардың шектеу бойынша мәселелер менше бірінші орында. Қазір мына Тайвань мен Қытай арасының ушығып тұрғаны белгілі. Америкалықтар егер Трампты екінші рет таңдаса, шығыстағы көршінің жағдайы қалай болады екен?
Трамп өз мәнеріне сай, мен президент болсам, Қытайдың Тайваньға басып кіруіне жол бермеймін деп уәде берді. Өйткені Си Цзиньпинмен қарым-қатынасым өте жақсы дейді ол. Қалай болғанда да ақштағы саяси доданың нәтижесі тек қарашада белгілі болады. Ал Путиннің қайта сайланатын көретін күн алыс емес. Егер Трамп та ақ үйге оралса, чех президентінің болжамын орындалар-орындалмасын көреміз. Петр Павел Трамп ең алдымен Путинмен келісімге келеді. Бірақ ол келісім Украинаға да, Еуропаға да тиімсіз болады деп еді. Бүгінге менің айтарым осы, біз саяси науқандарды үзбей бақылайтын боламыз. Жақсы, көп рахмет, Маржан. Эфирде аман есен жүздесейік. Қатарымызға әдеттегідей Түркі әлемі айдарының жүргізушісі Мейрамгүл Салқынбаева қосылды. Сәлеметсіз бе, Мейрамгүл. Әдеттегідей айтарыңыз көп шығар, сөз кезегі өзіңізде. Қайырлы күн, Алия. Түрк әлемін жаңа өзгерістер күтіп тұр. Биыл Әзербайжаннан бөлек Өзбекстан елінде де президент сайлауы өтеді. Оның үстіне осы аптада Қырғызстан басшысы Садыр Жапаровтың екінші президенттік мерзімге сайлауға түсетіні белгілі болды. Өздеріңіз білетіндей, Жапаров президенттік мерзім 6 жылға белгіленген конституция бойынша сайланған, ал жаңа заңға сай мемлекет басшысы тағы да 5 жыл ел билей алады. Жалпы Жапаровтың президент болғанына қаңтардың 28-і күні 3 жыл толды. Осы уақыт ішінде ел алдыңда берген уәделерінің қайсысын орындады, не жасалынбады, алдағы 10 минутта айтам. Мен Жапаров Садыр Нұрғожаевич, Қырғыз Республикасының президентінің қызматына кірісіп жатып, Құдайдың жана елімдің алдында мемлекет басшысының ұйғар құқықтарын әділетті ішке ашыруға, адамдың жана жарандарының құқықтарын қорғауға, Қырғыз Республикасының конституциясын тақ атқаруға, еліміздің бірімдігін жана мемлекетіміздің бүтіндігін, қауіпсіздігін сақтауға ант беремін. Бұл осыдан 3 жыл бұрын Садыр Жапаровтың ант беру сәті. Биліктің тізгіні Жапаровтың қолына Қырғызстан қарызға белшеден батқан кезде тиген. Иә, сырттай қарағанда бай мемлекет, бірақ берешегі шаш етектен. Ал елдегі болған жаппай наразылық шаралары Қырғызстанды одан сайын шайқалтты. Тек сол жылдары Қырғызстанның мемлекеттік қарызы 5 миллиард долларға жетуіне аз қалған, оның 4,18 миллиард доллары сыртқы қарыз, 750 миллион доллар ішкі берешек. Сөйтіп, 30 жыл бойы экономикасы құлдыраған елді 2-3 жылдық ішінде қарыз қыспағынан шығаруға серт берген Жапаров, бұдан басқа тағы 5 уәде айтқан. Ол құмтөрді мемлекетке қайтарып, шекара мәселесін шешіп, сөз бостандығын шектемей саяси қудалауды тоқтатып, мигранттарды қайтарамын деген еді. Өлкеміздің экономикалық өсіші. Өлкеміздің экономикалық өсу үшін мәдени стабилді болады. Мен еліміздің барлық патриоттары сияқты Қырғызстанның экономикалық дамыған серпінді күшті және еркін ел болуын армандаймын. Онда адам құқықтары сақталады, заңның үстемдігі орнатылады. Мінберден әдемі сөйлеген Садыр Жапаров бұл уәделерінің қайсысын орындады. Біріншіден, ел экономикасы соңғы бір жылдың ішінде 6%-ға өскенін мойындау керек. 2023 жылы жалпы ішкі өнімнің көлемі 1 триллион сомға дейін ұлғайған, бұл тарихи көрсеткіш. Бірақ Қырғызстанның мемлекеттік қарызы сол қалпы азаймай, керісінше көбейіп кетті. Бүгінде берешек 6 миллиард долларға жетіп қалды, оның тек 4,5 миллиарды сыртқы елдерге, көп бөлігі Қытайға, одан кейін Азия Даму банкіне тиесілі екен. Жалпы Қырғызстанда Садыр Жапаровтың сайлауалды науқаны бейресми басталған сияқты, өйткені соңғы бір апта бойы ел үкіметі Садыр Жапаровтың жақсысын асырып әлек. Мысалы, жақында министрлер кабинетінің басшысы бүкіл әкім мен мэрлердің басын қосып, оларға президенттің қай тапсырмасы қалай орындалғанын айтып берді. 2020 жылы Садыр Нұрғожаевич келгенде, 2020 жылы Садыр Жапаров келгенде өткеріп алған консолидацияланған бюджет 313,1 миллиард сомды болса, былтыр біз 575 миллиард сомға шықтық, 262 миллиард сом көбейді. Жақын 3 жылдың аралығында 1 триллион деген тарихи көрсеткішті бюджет бойынша алып шығуымыз керек. Біз бюджеттік заңдарды жоғарғы кенешке алып барғанда көрдіңіздер. Мыңнан астам 5% қана жасаймыз. Сондықтан 4-5 жыл ішінде сыртқы қарыздан ең үлкен көлемін төлей бастаймыз. 400 мың доллардан астам жыл сайын төлеп тұруымыз керек. Бұл әбден абзал. Бастаймыз.
Бірақ оған таңғалудың жөні жоқ, себебі экономиканы қарызсыз көтеру мүмкін емес. Әрбірден соң қарыз қайтаралатын елдерге ғана беріледі. Ал дамушы елдерге ойланып барып берсе, кедей елдерге грант аударғанды жөн санайды. Себебі кедей елдің қарыз қайтару қабілеті төмен, содан соң сыртқы қарызы бар елдің инвестициялық тартымдылығы болады екен. Тек алған қарызды уақытында қайтарып, абыройды сақтап тұрса болғаны. Ал Құмтөрге келетін болсақ, саяси аренада Садыр Жапаров дәл осы кен орнына Жагорку кенеш отырысында ұлттық статус беруді ұсынып, елдің сыйына бөлінген еді. Бірақ депутаттардың еш қайсысы бұл сөзін құптамады, есесіне темір торға қамалған. Ақыры президент тағына отырған Жапаров канадалық компания еншісіндегі кен орнын мемлекетке қайтарды. Садыр Жапаровтың уәде етілген шекара мәселесі толық шешілмеді. Естеріңізге салайын, Тәжікстан мен Қырғызстан шекарасында талай шиеленіс болған, сол сияқты сөз бостандықты шектемеу және саяси құдалауды тоқтату сияқты сертінің орындалмағанын көруге болады. Қазір елде журналистер мен қоғам белсенділерін бірінен соң бірін түрмеге тоғытып жатыр. Тек 2022 жылы 30-дан астам саясаткердің қолына кісен салынған еді. Садыр Жапаров іске асыралмаған уәделерін екінші мерзімге қалса, бәлкім орындайды. Ол енді уақыт еншісінде. Бірақ сарапшы Тоқтайым Үметәлиева Жапаровтың екінші мерзімге қалуы қауіпті деп санайды. Неге? Оны өзінен сұрап білдім. Назар аударайық. Бұл көріністің екі жағы бар. Жақсы жағы елдің назарына түсіп, өзінің ой пікірін айтып кетті. Жаманы қазір саяси қуғын сүргін жасап жатыр. Халықтың қазір Садыр Жапаров елге не істеді деп сұрау мүмкіндігі бар. Ол да бір мәселе. Әрі қарай не болады, не күтіп тұрғанын білуіміз керек. Тағы бір мәселе, Садыр Жапаров та қасында жүрген бір топ азаматтар да тоталитарлық позицияны ұстанады. Сайлауға дейін әлі екі жыл бар. Осы уақыт ішінде ол өз абыройын сақтап қала ма, әлде қалай? Бұл сауал тағы бір мәселе тудырады. Тоқтайым Үметәлиева елдегі экономикалық саяси жағдайдың нашарлап кеткенін де жасырмайды. Айтуынша, қазір Қырғызстан құдды бір репрессия жылдарына қайта оралғандай. Сондықтан айыр қалпақ тағайынның басым бөлігінде көшбасшы өзгермесе, өміріміз нашарлап кетпейме деген сұрақ туындайды. Қалай болғанда да сайлауға дейін әлі екі жыл бар, осы уақыт Садыр Жапаровқа халық сенімін ақтауға жететін сияқты. Қазір маңызды саяси шараға Әзербайжан елі де дайындалып жатыр. Жалпы елдің жоспарланбаған ауқымды саяси шараны өткізуге тәжірибесі зор. 2018 жылы Әлиев президенттік сайлауды қазан айында емес, сәуірде өткізген. Екі жылдан кейін парламенттің мерзімінен бұрын сайлауы болып, оған оппозицияның көп бөлігі байкот жариялап шу шығарды. Ал осы саяси дода қалай өтеді? Жалпы Ильхам Әлиевке кезектен тыс сайлау өткізу не үшін керек болды? Оны халықаралық сарапшы Айнұр Ноғаевадан сұрадым. Азат еткен жерлерде миналардан тазалау, қираған ғимараттарды қалпына келтіру мәселесі ең басты мәселе болып тұр. Бұл оңай зат емес, және уақыт талап етеді. Әсіресе бұл инвестиция тарту жағынан тұрақтылық керек ететін үдеріс. Бұл қалпына келтіру жұмыстарына Түркиямен қатар Қазақстан, Өзбекстан деп Өзбекстан елдері де белсенді атсалысатын білеміз қазір. Сондықтан қазіргі әлемдегі тұрақсыз геосаяси жағдайда тұрақтылық іздеген Әзербайжан уақыт созбай ертерек сайлау жасау шешімін қабылдады деуге болады. Еске салатын тағы бір мәселе бар. Бұл азат етілген Қарабақ және Шығыс Сенгезур аймақтарының 20 мың сайлаушысы да ақпан айында бұл сайлауға дауыс береді. Айнұр Ноғаева Қырғызстан президенті Садыр Жапаровқа қарағанда Әлиевтің жағдайы жақсы деп отыр. Оған әрине Қарабақты қайтарып алу себеп, ел халқының 75% қазіргі президентті қолдап отыр. Дегенмен Әзербайжан экономикалық әлеуметтік жағынан дамыса, адамдар Ресейге табыс табу үшін кетпеуші еді. Ресми мәліметке сай 2017 жылы Ресей Федерациясына мигранттардың саны 760-тан асыпты. Және жылдан жылға бұл сан өспесе азаймай отыр. Оның үстіне соңғы екі жылдың ішінде ел экономикасы күрт нашарлай бастаған. Егер 2021 жылы жалпы ішкі өнімінің көлемі 5-6% болса, 2023 жылы бұл көрсеткіш 1-4%-ке дейін құлдырапты. Ал Әзербайжан бюджетінің тең жартысы газ бен мұнайдан түскен табысқа тәуелді, дейді сарапшы Ариф Юнусов.
Азербайджан және Алиевтер отбасы бар. Бұл бір нәрсе емес. Ақшаны Азербайджанов емес, Алиев пен оның айналасындағылар табады. 20 жыл ішінде Азербайджанға ресми түрде мұнай мен газдың арқасында шамамен 160 миллиард доллар табыс түскен. Бұл статистика мемлекеттік кеден бақылауының ресми есебінен алынған. Шынайы сандар тәуелсіз сарапшылардың дерегі бойынша 180-190-нан бастап 240-260 миллиард долларға дейін құбылып тұр. Және осы соманың басым бөлігі президент отбасының қалтасына түскен. Қарабақтың Әзербайжанға өтуін сол бойы қабылдамаған адамдар қазір қол қусырып отырған жоқ. Оның үстіне осыдан біраз уақыт бұрын ел Еуропа кеңесі парламент ассамблеясымен ынтымақтастық орнатуға да нүкте қойған. Сондықтан Әзербайжанда әлі де провокациялар болуы мүмкін. Хабарымызды жалғастырамыз. Қазан айында Өзбекстанда парламенттік сайлау болады. Олий мәжілісінің 150 депутатын сайлау мажоритарлық және пропорционалды аралас түрде өтеді. Яғни халық қалауларын өзбек әкәлері өздері таңдайды. Қазір ел маңызды шарамен бірге Өзбекстан дамуының жаңа стратегиясын өзгертуге дайындалып жатыр. Онда 2027 жылы Еуразиялық экономикалық одақ пен ынтымақтастығын нығайту туралы нақты қадамдар жазылады. Негізі елдің одақ мүшесі атануға мүмкін. Күндігі зор, өйткені негізгі серіктестері болып саналатын Ресей, Қытай елдермен тауар айналымы анағұрлым өскен. Оған қоса Шавкат Мирзиёев пен Си Цзиньпинмен бір белдеу бір жол бастамасы аясында Қытай, Қырғызстан, Өзбекстан темір жол құрылысын тезірек бастауды көздеп отыр. Өзбекстанды Еуразиялық экономикалық одаққа мүше болуға Ресей бұрыннан бері тартып келгені белгілі, өйткені Ресей Өзбекстанды аймақтық қауіпсіздікті қамтамасыз етудегі басты ойыншы. Стратегиялық серіктес ретінде де Қазақстанға балама ретінде көріп отыр. Үшіншіден, Қытайдың Орталық Азиядағы инвестициялық және экономикалық белсенділігін төмендету үшін Ресей осы Өзбекстанды пайдаланғысы келеді. Негізі тура қазір Өзбекстанға Еуразиялық экономикалық одаққа мүше болатында ешқандай бір себеп көріп тұрған жоқ. Себебі қазір Ресей Украинаға қарсы соғыс бастап, бүкіл дамыған елдердің бәрінің санкциясына батып отыр. Сондықтан Ресеймен қазір сауда жүргізудің өзі қауіп тудырады сол елге. Сондықтан осы соғыс басталғаннан бері бірнеше өзбек компанияларына санкция салынды. Ресейге тауар енді соғысқа пайдаланатындай мүмкіншілік беретін тауарларды сатқан үшін. Сондықтан негізі Еуразиялық экономикалық одақ құрылып жатқан кезде, мысалы Қырғызстанды мүше ретінде шақырғанда, Қырғызстанға одан миграция мәселесінен пайда түсет дегендей дәлел келтірді. АҚШ Түркияға 23 миллиард долларға F-16 ұшақтарын сатуға рұқсат берді. Келісімге сай Америка Анкараға жаңа жойғыш ұшақтарының 40 бірлігін беріп, бауырлас ел қолда бар 79 истребителін жаңартады. Мәміле түрік үкіметі Швецияның НАТО-ға мүшелігін ратификациялаған соң мүмкін болды. Осылайша Түркия бір жылға созылған Вашингтонның бұғатынан бір жолға құтылды. Бірақ бұл нәтижеге жету үшін бауырлас ел талай қыспақтан өтті. Негізі америкалық F-16 ұшақтарының 160 данасын сатып алуды Түркия осыдан 40 жыл бұрын жоспарлаған. Олардың денін бауырлас ел өндіру тиіс болған. 80-ге жуық шығарылған соң Вашингтон Анкараны демократияны шектеді деп айыптап, ара қатынасты нашарлатты. Кейін Түркия Ресейден 2,5 миллиард долларға S-400 зениттік зымырандарын сатып алу туралы шарт жасасты. Бұл да Американың ашуына тиіп, Түркияға жойғыш ұшақтарды сатуға мүлдем тыйым салды. Бертінде ғана АҚШ F-16 жеткізіліміне рұқсат еткенен кейін ғана Түркия Швецияның НАТО-ға енуін ресми мақұлдады. Асқан шеберлікпен дегеніне жеткен Реджеп Тайып Ердоған ақыры бұғаттауын жалғастыру үшін Путинді де көндірді. Сөйтіп, екі алпауыт ел Түркияның айтқанына еріп, айдағанына жүргенін өздері де білмей қалды. Әлия, мендегі ақпарат осы. Көп рахмет, Мирамгүл, эфирде аман есен жүздесейік. Иран ешқашан соғыс бастамайды, бірақ мазамызды алғандарға қарымта қайтарамыз. Иран президенті Ибрагим Раиси осындай мәлімдеме жасады. Күнді кеше АҚШ Ирак пен Сириядағы ирандық нысандарға шабуыл жасауды жоспарлағанын білесіздер. Олар мұндай шешімді Иран қолдайтын топтың
Ерданиядағы базаға жасаған соққысынан 3 америкалық сарбаз қаза тапқаннан кейін қабылдады. CBS News телеарнасы америкалық шенеуніктерге сілтеме жасап осындай хабар таратты. Америка Құрама Штаттарының Ирак пен Сирияда көптеген нысандарға, соның ішінде ирандық әскерилер мен осы елдердегі нысандарға қарсы көп күндік соққы беру туралы жоспары мақұлданған. Осыдан кейін Иранның Сириядағы жоғары лауазымды офицерлері еліне қайтты. Біз соғыс бастамаймыз деп талай рет айттық, бірақ егер біреу қорқытқысы келсе, Иран қарап қалмайды, қатаң жауап береді. Америка Құрама Штаттары таяу шығыста немесе әлемнің кез келген жерінде қақтығысқа ұмтылмайды, бірақ бізге зиян тигізгісі келетіндердің барлығы мынаны білсін. Егер сіз американдыққа зиян келтірсеңіз, біз жауап береміз. Бұл ағы таратқан мәлімдеме. Байден ақыш өз күштерін қорғау үшін барлық қажетті әрекетті жасайды деді. Екінші ақпанда ақыш қарулы күштері Ирак пен Сирияда Иранның Ислам революциясы сақшылар корпусы мен оған қарасты жасақ топтарына қарсы әуе шабуылдарын жасады. 85-тен астам нысанға бомбалаушы ұшақтар арқылы соққы берді. Бірақ осы жолы Иранның ешбір жері нысанаға алынбады. Себебі Израильдің Хамаспен 3 айдан аса соғысып жатқанын ескерген ақыш соның салдарынан таяу шығыстағы шиеленіс күшейіп кетеме деп алаңдайды. Күні кеше Джо Байден Иорданияда қаза тапқан 3 америкалық сарбазды жерлеу рәсіміне қатысты. Марқұмдардың жақындарымен тілдесіп көңіл айтты. АқШ президенті келесі сейсенбіде әскерилерді жинап Иордания шабуылына қарымта қайтару мәселесін талқылайды. Сала сарапшылары осы жолы америкалықтар аңдап басады. Себебі Иран территориясына соққа беру таяу шығыстағы мәселені қатты ушықтыруы мүмкін деп санайды. Құрметті көрермен, ендігі кезек әдеттегідей Қытай жаңалықтарында шығыстағы көршіміздің тынысын келесі топтамадан біле аласыздар. Қытай мен Қазақстан шекарасындағы қорғас бақылау өткізу бекеті Қытай мен бір белдеу бір жол бастамасына қатысушы елдер арасындағы жүк тасымалының маңызды пункті. Былтыр осы жер арқылы Қытайға 2,5 миллион тоннаға жуық металл мен құм әкелінген, өсімі 32% жоғары. Қытай Қазақстанда өндірілетін темір рудасын, темір ұнтағын және басқа да шикізаттарды қорғас арқылы импорттайды. Компаниялар e-port жүйесі арқылы арнайы сұраныстарды жібере алады. Осылайша құжат айналымы уақыты 1 сағатқа қысқарды. Бұл кәсіпорындарға жалпы шығындарды тоннасына 100 юаньға азайтуға мүмкіндік береді. 2023 жылы біз жалпы 1 миллион 570 мың тонна темір рудасын импорттадық. Сауда көлемі 140 миллион доллар. Минералды өнімдерді кеденнен жылдам өткізу арқасында ағымдағы жылы сауда көлемі 2 миллион тоннаға жетеді деп жоспарладық. Жалпы транзакция құны 190 миллион доллар. Қытайға импортталғаннан кейін шикізатты Шыңжаң темір болат корпорациясы өңдейді, содан кейін ішкі және сыртқы нарыққа жібереді. Тасымалдау тиімділігін арттыру мақсатында қорғас кедендік бақылау қызметін ұдайы жетілдіреді. Минералды өнімдерді тексеруді мүмкіндігінше тездету үшін кеден мен кәсіпорындар арасында байланыс механизмін орнаттық. Нәтижесінде шығару циклі, сондай-ақ тауарларды кедендік рәсімдеу уақыты мен кәсіпорынның шығындары айтарлықтай қысқарады. Қызмет көрсетуден түсетін табыс көлемі өткен жылдың соңында рекордтық көрсеткішке жетті. 6 триллион 600 миллиард юань немесе 930 миллиард доллар. Өткен жылмен салыстырғанда 10%-ға артық деп хабарлады Қытай Халық Республикасының сауда министрлігі. Сонымен қатар қызмет экспорты 6%-ға азайып, 2 триллион 700 миллиард юаньға. Импорт 24%-ға артып, 3 триллион 900 миллиард юаньға жетті. Туристерге қызмет көрсетуден түсетін табыс COVID шектеулері жойылған кезде жылдам өсіп 74%-ға көбейді. Қытайдың мемлекеттік кәсіпорындарының кірісі өткен жылмен салыстырғанда 3,6%-ға өсіп 85 триллион 730 миллиард юаньға жетті. Бұл 12 триллион ақш долларынан асатын сома. Бұл компаниялардың жалпы табысы 4 триллион 630 миллиард юаньға жетіп 7,4%-ға өсті. Олар мемлекет қазынасына салық түрінде 5 триллион 874 миллиард юаньнан астам қаржы құйған. Жасанды интеллекті дамыту Қытай Халық Республикасы үкіметінің Қытайда жасалған 2025 жоспарын жүзеге асыруда шешуші рөл атқарады. Ол автоматтандыру мен өндірудің жоғары деңгейіне жету үшін өндірісті жаңғыртуды көздейді. Қытай 2030 жылға қарай осы салада көшбасшы болуды мақсат етіп, жасанды интеллекті дамытуды ұлттық басымдыққа айналдырды.
Шанхайдың әргесіндегі бұл зауытта автоматтандырылған машиналар үлкен сүт өндіру желісін басқарады. Зауыт аумағы 150 мың шаршы метрден асады. Кәсіпорын жылына 600 мың тоннадан астам өнім шығарады. Басшылық жасанды интеллект технологиялары мен роботтардың арқасында енді бүкіл процесті басқару үшін небәрі 10 адам қажет екенін айтты. Біздің негізгі өндірістік желілеріміз толығымен автоматтандырылған. Біз логистика үшінде интеллектуалды жүйенде қолданамыз. Бұл тағам қауіпсіздігін жақсартуға көмектеседі. Өйткені біздің смарт жүйелер сүттің температурасын әр кезеңде тексеріп реттейді. Сонымен қатар біз сенсорлық технологияны пайдалана отырып үлкен көлемдегі деректерді жинап оны дерек қорымызда сақтай аламыз. Ақпаратты жедел талдаудың арқасында зауыттың үздіксіз жұмысы қамтамасыз етіледі. Шанхайда дәл осындай зауыттар болашақта көптеп салынады. 2025 жылға қарай 200 ақылды кәсіпорын салу жоспарланған. Оның 20-сы жетекші салаға айналмақ. Өнеркәсіптегі роботтар біздің қолымызды ұзартып, жұмыс күші тапшылығын жеңуге көмектеседі. Сондықтан мұндай ақылды зауыттарды құру маңызды. Интегралды микросхемалар, биомедицина және жасанды интеллект дамуын одан әрі ілгерілету үшін инновациялық өндірістік шешімдерді әзірлеу қажет. Компаниялар смарт технологияларды іс жүзінде енгізу үшін көп ақша салуы керек. Шағын және орта бизнес бұл тәуекелге төтеп бере алмауы мүмкін. Оның үстіне олар елде ашылатын жұмыс орындарының 80%-ға жуығын құрайды. Сондықтан олар автоматтандырылған машиналарды қолдануды ынталандырады. Ресми деректерге қарағанда өткен жылдың аяғында жылдық кірісі 20 миллион юань болатын. Шанхай өнеркәсіп кәсіпорындарының 70%-ден астамы заманауи технологияларды пайдаланған. Қаланың негізгі салаларындағы жұмыс күшіне келетін болсақ, 10 мың қызметкерге 383 роботтан келеді. Қытайдың өндіріс секторының индексі қаңтарда 49,2 пунктке жетті. Бұл бір ай бұрынғыдан 12 есе көп. Көрсеткіш 3 айда алғаш рет өсті. Бұл елдің өңдеу өнеркәсібіндегі белсенділіктің жақсарғанын көрсетеді. Мемлекеттік статистика қызметі қаңтар айының соңында өңдеу өнеркәсібіндегі өндірістің қосалқы индексі 4 айдағы ең жоғары көрсеткішке жеткенін атап өтті. Бұл тамақ өнімдері мен сусындар, медицина және фармацевтика сияқты салалардағы өндірістің өсім көрсетуіне ықпал етті. Сондай-ақ қаңтарда жабдықтар мен жоғары технологиялық өндіріске халық тұтынатын тауарларға тапсырыс көбейген. Өндіріс өткен аймен салыстырғанда қалпына келе бастады. Бұл іскерлік белсенділік индексінің өсуіне әкелді. Атап айтқанда сұраныстың жандануы жалпы экономиканың тұрақты өсім көрсетуіне негіз болды. Қытайдың жолдарындағы электромобильдерді жасыл нөмірлер арқылы оңай анықтауға болады және олардың саны жыл сайын көбейіп келеді. Қазір 20 миллион автокөлік жаңа қуат көздерімен жұмыс істейді. Бұл елдегі автомобильдердің жалпы санының небәрі 6%-ын құраса да, электроқуатымен жүретін көліктер барлық автокөлік сатылымы мен өндірісінің 1/3-ына жуық. Автокөлік брендтерінің саны 70-тен асады және олардың арасында бәсеке жоғары. Жасанды интеллект мүмкіндіктері көлік жүргізудегі болашақ инновациялардың негізгі элементі екені дау тудырмайтыны анық. Нарықтық консенсус та бар. Қытайлық SenseTime компаниясы автомобиль өнеркәсібі үшін жасанды интеллект шешімдері нарығындағы жетекші ойыншылардың бірі. Оларға үлкен есептеу қуатын пайдалануды қажет етпейтін жоғары жылдамдықты навигация кіреді. Электромобиль өндірушілерінің инновация қарқыны дәстүрлі автомобиль өнеркәсібінен әлдеқайда озып кетті. Мұнда жаңа технологияны меңгеру үшін орта есеппен 3-6 жыл қажет. Мысалы, бағдаршам болса, көлікті қашан және қай жерден бастап тежеу керек. Егер адам жолға шығып кетсе, не істеу керек? Автокөлік өз шешімдерін түзетуі керек. Біздің жаңа бағдарламалық жасықтама үшін біз адамдардың әртүрлі сценарийлерде қалай көлік жүргізетінін жазып аламыз. Және жасанды интеллектке оны үйренуге мүмкіндік береміз. Осылайша ол өз бетінше шешім қабылдай алады. Қытай Антарктидадағы алғашқы тұрақты аэродромға перрон жасап жатыр. Ұшақтарды қоюға, маневр жасауға және оларға қызмет көрсетуге арналған арнайы алаң 1000 шаршы метрден астам аумақты алып, бір уақытта 2 ұшақты қабылдай алады. Бұл нысан елдің оңтүстік полюстегі 5-ші ғылыми зерттеу станциясының бір бөлігі. Қазіргі уақытта Қытай бірінші рет 3 кемені, 2 полярлық мұз жарғыш пен жүк кемесін пайдаланып, Антарктикада зерттеу жүргізіп жатыр. Құрамында 460 қызметкер бар команда 5 айлық экспедициядан кейін сәуір айында Қытайға оралады.
Қытай экономикасы жанданғандықтан мәдениет саласының да кірісі тұрақты өсім көрсетті. Өткен жылы сектордағы 73 мың компанияның жалпы табысы шамамен 2 триллион доллардан асты. Бұл 2022 жылмен салыстырғанда 8% артық. Оған мемлекет тарапынан қолдау және нарықтық әлеует оң әсер еткен. Қазір Қытайда цифрлық контент қызметтері мен интернет платформалар белсенді дамып келеді. Кейбір компаниялар смарт құрылғыларды, мультимедиалық ойындарды және тіпті ойын сауық дрондарын жасау сияқты бизнестің жаңа түрлеріне көшуде. Қытай медиакорпорациясы көктем мерекесіне орай Нью-Йоркте, Женевада және Найробиде мерекелік шаралар өткізді. Оларға дипломаттар, жоғары лауазымды тұлғалар мен халықаралық ұйымдардың, соның ішінде ұлттар ұйымының өкілдері қатысты. Олар дәстүрлі Қытай мәдениетімен танысты және Қытайдың дәстүрлі жаңа жылдық әшекейлерін жасау мүмкіндігіне ие болды. Қытай халқы бұл республиканың 75 жылдығын тойлайды. Медиакорпорация елдер арасындағы мәдени алмасулар мен байланыстардан таландыруға және адамзаттың ортақ болашағы бар қоғамдастық құруға көмектесуге күш салады. Қытай медиакорпорациясының өкілдері баспасөз мәслихатын өткізіп, онда ақпанның 9-нан 10-ына қараған түні көктем мерекесіне арналған жаңа жылдық телешоудың қалай өтетіні туралы ақпарат берді. Сонымен негізгі спектакль Бейжіңде өтеді. Бірақ Шэньян, Чанша, Сиань және Қашқар қалаларының оқиғалары да көрсетіледі. Әсерді күшейту үшін режиссерлар кеңейтілген және виртуалды шындық технологияларын белсенді түрде қолдануға ниетті. Ресей астанасында Қытайдың жаңа жылын тойлауға арналған шаралар басталды. Көңілді көктем фестивалінде өнер көрсеткендер Мәскеуге бірінші рет келген. Біз Ресей қатты суық шығар деп ойладық, бірақ келгенде осы елдің тұрғындары бізді өте жылы қарсы алды. Қытай кеншілері өнер ансамблінің 80 жылға жуық тарихы бар, ең көне топтардың бірі. Ұлттық бренд. Ол елдегі барлық ірі мәдени шараларға қатысып, шетелдерге гастрольдік сапарлармен жиі шығып тұрады. Китайского гуциня настолько изящно. Қытай аспаптарының дыбысы сондай жағымды, жан дүниеңді тербетіп, ішіңізде резонанс тудырады, оны тыңдап, ғажап күйге бөлінесің. Мы каждый год с семьей вместе садимся, включаем концерт китайский. Жыл сайын отбасымызбен бірге қытайлық концерт тамашалаймыз, түрлі тағамдар әзірлейміз және Қытай жаңа жылын бірге тойлаймыз. Праздник весны. Самый значимый национальный праздник Китая. Көктем мерекесі мың жылдық тарихы бар Қытайдағы ең маңызды ұлттық мереке. Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының жанында өткен 78-ші сессиясында көктем мерекесін біріккен ұлттар ұйымы мерекелерінің қатарына қосу туралы қарар қабылданды. Яғни көктем мерекесі тек қытайлықтардың ғана емес, бүкіл әлемде де бар. Мәскеу мен Бейжің 2024 пен 25-ті мәдениет жылы деп атап өтеді. Бұл Орыс-Қытай достығының әуені бұдан да асқақ естіліп, көктем мерекесіне арналған шаралар жиілейді деген сөз. Құрметті көрермен, осы хабарымызға қатысты пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Ол біз үшін өте маңызды. Енді әлемде болған төтенше жағдайлар туралы аз кем ақпарат ұсынсақ. Перуде нөсер соңы тасқынға ұласып, тұрғын үйлер шайылып кетті. Жергілікті тұрғындар барар жер таппай далада қалды. Қазір табиғи апат шығыны есептеліп жатыр. Өзен тасығандықтан көпірлер қирап байланыс орнату қиындаған. Жолға шыққан көліктерді тасқын су ағызып әкетті. Мексиканың солтүстік батысындағы Синалоа штатында жүк көлігі мен автобустың соқтығысу салдарынан 19 адам қаза тапты. Оқиға жағажай маңындағы тас жолдың бойында болған. Соққының қатты болғаны соншалық техниканың сау тамтығы қалмады. Шри-Ланкада 10 мыңнан аса азамат наразылық шеруіне шықты. Олар салықты күрт өсіріп, экономикалық дағдарысты реттемек болған билік шешіміне қарсы. Үкіметтен отставкаға кетуді талап еткендерді полиция тарату үшін су шашып, көзден жас ағызатын газ қолданған. Оппозиция билікті халыққа қысым жасап, 22 миллион адамды аштыққа ұшыратты деп айыптады. Құрметті көрермен, аптаны біз дәл осылай қорытындыладық. Назар аударғандарыңыз үшін көптен көп рахмет. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.